шымкенттік тұрғын инстаграм әлеуметтік желісінде науқас балалардың еміне қаражат жинауға арналған парақша ашып онда өз есеп шотын көрсеткен осылайша түрлі ауруға шалдыққан сабилердің фото фотосуреттерін пайдаланып желі қолданушыларын алдап соққан шымкентте алаяқ инстаграм парақшасын дубликатын жасап балалардың еміне ақша жинау арқылы адамдарды алдаған ол 32 миллион теңге жинаған алаяқ ұсталды қамауда ал қостанай тұрғыны даркнет пен телеграм арқылы интернет алаяқтық жасаған ол банк карталарының деректемелерін ұрлап оларды қайта сатқан сондай ақ компьютерлік вирустарды таратуды үйретумен де көрінет. көрінеді мысалы қостанай тұрғыны даркнет пен телеграм арқылы интернет алаяқтық жасаған ол бұжар миллион теңге пайда тапқан қазір фигурант ұсталып сотталды полиция соңғы жылдары интернет алаяқтарының көбейгенін айтты ведомство кейбір қылмыстарға қарсы күрестің жүйелі түрде жүргізіліп жатқанын мәлімдеді